Ассалаумалейкум, қадірлі ағайын. Өздеріңізбен бірге ғибрат бағдарламасы. Балалық шағым еске түсіп, ауыл сағынғанда кітапханаға барғым келеді. Ол жердегі тыныштық, сабырлап сөйлескен адамдар, ең бастысы кітаптың иісі көңіліңді көңіл көкдүниеге мінгізіп, сонау 70 жылдарға жетелеп әкетеді. Бізбен қатарластардың балалық шағы қойшы да, механизатор да, сауыншы да, мұғалім де, оқушы да кітап оқитын заманда өтті. Ауылда екі бөлмелі кітапхана бар еді. Сыртқы мұхабасы мүжіліп, беттер жартылып желімдірген кітаптар оқырман көптігін көрсеткішіндей. Қашан барсаң да кітап қарап жүрген 5-6 баланы кездестіресің. Кітапхананың табалдырын аттаған сәттен бастап, қойдың маңырағаны, иттің үргені, тракторлардың гүрілі, көшені басына көтеріп ойнаған балалардың шуы бір сәтте радионың құлағын басқандай тым-тырыс бола қалады. Ең алдымен көп жылдар осы екі бөлмені мекен еткен көне кітаптардың иісі мұрныңа келеді. Шаң басқан кітаптардың иісі жайлаудың жұпар ауасын жұтқандай бойыңды жеңілдетіп, жаныңды жадыратып жібереді. Келесі бір сәтте керемет бір дүниеге қолың жетіп, көптен күткен арманың орындалатындай күйге түсесің. Жаныңдағы жолдасыңмен сыбырлап сөйлесіп, сықырлайтын еденді аңдап басып, артықты шығармауға тырысасың. Кітапханадағы тыныштық бұзылса, енді ғана аяқ басқан таңғажайып әлем таптырмай кететіндей көрінетін. Бұндай сезім кітапқұмар ауыл баласының барлығына таныс болар. Қазірше осы күні сол кітап оқымайды деген сөзді жиі естиміз де айтамыз да, шырымен де кітап оқымайтын болдық па? Әлде саны көп болғанмен сапасы жақсы кітаптар аз ба? Мүмкін кітап сатып алу қолжетімді емес пе? Осы және басқа да сауалдарға байланысты бүгінгі хабарымызда ой бөлісеміз. Кітап оқу басқалардың миымен ат жарыстыру, ойланып толғану, өз атыңмен өзің зымырау. Артур Шопенгауэр. Мынау 2005-2007 жылдары өзім енді әдебиетке, кітапқа көңіл бөле бастадым тереңірек. Енді алдында мектеп бағдарламасы оқыдық қой. Сол жылдарға дейін кітап оқу жаңағы деңгейі жоғары болды. Жалпы мен өзім өскен ортада, өзім айналамда, ауылда. Олай дейтін себебім, сол жылдарға дейін әлеуметтік желі дамымай тұрды ғой. Кәдімгідей өзім байқап жүргенде, аға буында, орта буында, тіпті мал бағып жүрген даладағы, сырттағы жаңағы жылқышыда, қойшыда деген сияқты етігіне әрбір мал баққанда бір-бір кітап журнал салып алып кететін. Енді одан бері қаратай, 2010-нан бері қаратай кішкене әлеуметтік желі дами бастады. Сайттар ашыла бастады, мысалы біздің елде. Қазір мойындамайық, визуалдық мәдениет алдыға шықты. Яғни оқудан гөрі көру бірінші кезекте алдыға шықты. Мынау ғаламтор бар, компьютердің жетістіктері бар, телеарна бар. Жұрт бүйтіп кітаптан оқып ақпарат алғаннан гөрі көре салғанды лайық көреді. Мысалға бір том романды оқығаннан гөрі сол романның желісі бойынша түсірілген бір сағаттық фильмді көре салып, сондағы айтылатын ойларды бәрін жинақтап ала салғанды қалайды. Бір романды бір ай бойы оқығаннан гөрі ол бір сағатта фильм арқылы ақпаратты қабылдай салу оған жеңіл. Сондықтан да мынау кітаптың оқылымы киноның көрілуіне қарағанда, мынау интернеттегі қысқа-қысқа бейне үзіктердің таралуына, мынау мультимедиалық анимациялық дүниелердің таралуына қарағанда бәсең екені рас. Одан кейін мынау Instagram дейді, TikTok дейді, оның ішіне ауқымы тарлар жаңағы дүние жеңіл-желпі әңгімелер алдыға шығып кетті, салтанат құрдық былай айтқанда. Сонда кішкене кітаптың деңгейі, оқылу деңгейі төмендеп қалған рас. Енді одан бері бірнеше жыл өтті ғой. Қазір енді содан халық жалаға бастаған сияқты. Өйткені кітаптан оқығандай болмайды екен. Мен өз тәжірибемде және елдің де ортасында жүрген шығармашылық адамдары бәрібір жаңағы дүниені желіден оқып алса да, сол кітабын бір жерден көрсе, мен мынаны оқып тастадым ғой, керек емес демейді.
менің енді қаламдастарым осы Алматыдағы, Астанадағы, осы Жетісудағылар сол кітапты алуға тырысады. Әлемдегі ең керемет кинозал ми. Бірақ сен оны тек кітап оқығанда ғана түсінесің. Скотт Ридли. Кино болсын, анимациялық туынды болсын, деректі дүние болсын, барлығы сөзден басталған, барлығы кітаптан басталған, түп атасы кітап. Ол белгілі бір кинофильмін алғаш сценаристің қолынан, мүмкін жазушының қолынан роман болып, болмаса бір шығарма болып шығады, одан кейін сценарий дайындалады, сосын экранға шығады. Сондықтан бұл жазу өнері артта қалғанмен, қалың шаңның артында қалғанмен қалып қалмайды. Бұл жаңағы дүбірмен ілесіп келе береді деген сөз. Қатал мұғалім сабағында қатыгездеу басшының жиналысында шыбынның ызың естілетіндей тыныштық тұрады. Ауруханаларда медбикелер аяғының ұшымен жүріп, ешкім дауыс көтеріп сөйлемейді. Осындай тыныштықтарды көптеген мысалға келтіруге болады. Бірақ олардың ешқайсысы кітапханадағы тыныштыққа ұқсамайды. Кітапханадағы тыныштық бөлек, ерекше сезімде боласыз. Осының сыры неде деп бала кезімізде ойламадық. Кейін парсы ақыны Румидің «Тыныштық Құдайдың тілі, қалғанының бәрі сапасыз аударма» деген оқығанда кітапхана ішіндегі сол бір ғажайып сезім жаратушыны тыңдаған алғашқы сәттер ме екенін түсіндім. Әр ауылдағы кішкене ғана кітапхана талай баланың таным түйсігінің ұшталуына, талғанының таразылануына, ой дүниесінің түлеп жаңғыруына себепші болды. Адамды адам еткен кітап. Адамзат еткен кітапхана. Әбіш Кекілбаев. Бала күнімізде кітапханаға күннің қай мезгілінде келсең де, жаратушы осы кітаптармен бірге жаратқандай кітапхана шапай отыратын. Біздің Қарашеңгел ауылында да Райхан апайымыз болды. Қазір ойласам, ол кісінің болмысы сабырлықтың символындай болып көрінеді. Әлемдегі кітаптардың барлығын оқып, ауыл адамдары біле бермейтін, ғажайыптардың сырын білетін ертегілердегі сиқыршы сияқты болып та елестейтін. Бала болсақ та, оқып алған кітаптарымызға қарап бағалайтын, талғамымыздың таразылануына, таным түйсігіміздің ұшталуына, ұстаздарымызбен қатар Райхан апай сияқты кітапханашылардың дәулесі орасан еді. Сол кездері Ғабит Мүсіреп, кітап дегеніміз алдыңғы ұрпақтың артқы ұрпаққа қалдырған рухани өсиеті, кітап оқудан тыйылсақ, ой ойлаудан да тыйылар едік деп ескертіпті. Мүмкін Ғабит Мүсіреповтер осы заманда туса, басқандай айтар ма еді мүмкін? Ол кезде жаңағы талас тартыс, әлеуметтік желі көп емес, таза кітаптан жастар білім алады, керегін кітаптың ішінен табады ғой. Ал кітап оқымаған жас санасы төмен, айналасына ақ қараны тани білмей, жаңағы басқа жолға түсіп кетеді, сондықтан айтқан шығар, жастардың ойсыз болады деп. Ойдың бәрі кітапта ғой. Мынау жастар әсіресе, олар жеңіл ақпарат алуға ұмтылатын кезде мынау YouTube желісінден тағы басқа жерлерден оларға мол ақпарат келіп жатқан кезде оларға біз кітапты қалай ұсынамыз, кітапты қалай оқытамыз деген мәселе негізі күн тәртібінен түскен емес. Сондықтан кейбір елдер жарнаманы дамытып жатыр. Тіпті мысалға мынау әр дүниені мысалға жарнамалай білетін елдер бар да мысалға. Мысалы анау Гарри Поттерді айтайық мысалға. Гарри Поттердің ойыншығы да шығып жатыр. Киімдерде футболкаларға суреті де басылып жатыр. Мысалы Уолт Диснейдің кейіпкерлерінің мысалға ойыншықтары, суреттері, түрлі наклейкалары барлығы шығып жатыр да. Балалар соған қызығат, экраннан жаңағыны көреді, жаңағы дүкенге барса соның ойыншықтарын көреді. Яғни кітаптан да соны, мынаның кітабын оқығысы келгендей қызығушылық байқалады. Ал бізде ондай сол жағы ақсап жатыр, жарнамалық.
кітапханаға келетін оқырмандардың басым бөлігі орта жастағылар және жасөспірімдер. Себебі балалар қазіргі таңда өздерінің білімін жетілдіру үшін бір жағынан, екінші жағынан пәндердің сабақтарына байланысты кітаптарға көбірек келеді. Одан кейін орта жастағылар жаңағы психологиялық, мотивациялық кітаптарға көбірек келіп тұрады кітапханаға. Айта кететіні, қазір оқырмандар көбіне талғампаз деп айтсақ болады. Себебі өзінің тұлғалық жағынан даму үшін, қаржылық сауаттылығының артуы үшін психологиялық, мотивациялық, қаржылық сауаттылыққа байланысты кітаптарды көбірек оқиды. Иә, кітапханашы айтқандай, бүгінгі оқырман кітапты талғап оқиды. Ой өрісі кеңіп, талғамы жоғарылып кеткендіктен емес, өзіндік айтараз, жаңаша образ характерлері жоқ, қара дұрсын баяндаулардан тұратын, мылжың сөздері мезі қылатын кітаптарды көптігінен. Саба мен алтын ұқсас, салмағы бөлек болатындығындай, бүгіндері сөрелерді қайыстырып, көптігімен көз сұрындырып тұрған қалың-қалың тондардың барлығы бірдей сөз мәйегі еместігінен. Мыңдарға, миллиондарға арнап кітап жазатын адамның ой өріс, дүние танымы мен көзқарасы ең болмаса жүзден биік тұруы тиіс. Сағат Әшімбаев. Кітапханаларға барсаңыз, бет ашылмаған кітаптар тұрады. Кәдімгі бүйтіп, мынау бірінші бетінен қарасаң, ешқандай оқырман алып оқымаған, шыққан 10 жылдан бері сол сөреде тұр. Ашқан кезде сықырлап, кәдімгі жап жаңа күйінде. Ол деген одан қасіретті дүние жоқ деп ойлаймын. Мысалға ол сықырлаған кітаптың дыбысы, мысалға оқылмаған кітап деген сөз. Яғни ол өзінің миссиясы орындалмаған, әйтеуір шығын, жазушының бірінші кезекте еңбегі шығын болды, уақыты шығын болды, одан кейін қағаз, қалам, бюджеттің ақшасы шығын болған дүниелер. Ондайлар көп, ата-бабасының, өзінің әйтеуір әрбір жердегі берген сұхбаттарын, жазған мақалаларын жинақтап, кітап қып шығарып, оны мә оқыңдар деп осындай республикалық, аудандық, облыстық кітапханаларға апарып қойған авторлар негізі бар. Ондай дүниелер әлде шығып жатыр. Оларға енді тоқтауды механизм мен білмеймін қазір, бірақ ондайлар бұрында болған, қазір де бола беретін секілді. Ресейдің әдебиет сыншысы Белинский өз заманында бізде әдебиет жоқ деп айтыпты. Бүгінде зерттеушілер әдебиеттің жоқтығын емес, әдебиетті түсінер түйсіктің жоқтығын, шынайы өнерді тудырарлық сананың кенжелігін меңзеген дейді. Белинский айтқандай, шынайы өнер тудыратын санамыз төмендеген жоқ, дегенмен де сапасыз дүниенің көптігі анық. Жарнамасы мықты кітаптар өтіп жатыр, бірақ оның ішінде ойға алатын бір түйетін нәрсе болмауы да мүмкін. Ол енді бір жай ет пен терінің арасындағы бір желік сияқты, құрғақ сөз, адам қой салатын ілікқалар дүниелер жоқ кітаптар бар екен, өзім көрдім. Ол кәдімгі мемлекеттік тапсырыспен шығып кеткендер бар. Тіпті облыстағы әкімдіктің қолдауымен шығып кеткен кітаптар бар. Ол енді біреудің шежіресі, біреудің ата-бабасын тармақтап, оны бәленбай тиражбен шығарып, кәдімгідей автор өзі алып сатылымға кетіп қалғаны бар. Мысалы, ол енді әркімнің өзінің дүниесі ғой. Ата-бабасын, шежіресін, руын қуып кеткен кітаптар бар. Ол мемлекеттік тапсырыспен шығып кеткен осы күнге шейін. Сонда комиссия қайда қарап отыр деген сияқты әңгімелер ғой. Көркем әдебиетте де негізі суы бар, ішінде сорпасы да бар, жақсы да бар, жаманы да бар деген дүние рас. Бәрі енді негізі әркімге әрқалай, бірыңғай рецепт беру негізі қиын. Мысалға, мына кітапты оқуға болады, мына кітапты оқуға болмайды деп айтудың өзі қиын. Мысалға, саған ешқандай құр уақытың дұрлағаннан басқа ештеңе бермеген кітап басқа біреуге басқаша мотивация беруі мүмкін. Менің өзіме мысалға нашар кітаптардың өзі мотивация берген. Мен тіпті мынау әдебиетке алып келген сол ортан қол шығармалар деп айтсам болады. Өйткені мен ол кітапты оқыған кезде менде мынадай ой туды. Мына дүниені мен де жаза аламын ғой. Мынаны жазған адам қазір өзін жазушы санап жүр, ал мен бұны бұдан екі есе мықты қылып жаза аламын ғой деген ой туды менде. Маған сол мотивация берді. Ал мен Әбіш Кекілбай сияқты, Мағауин сияқты үлкен классиктерді оқыған кезде менің ішкі амбициям басылып қалған белгі деңгейде. Мен мұндай дүние, мұндай сөздік қор менде жоқ қой, мен
мен әдебиетке келмей ақ осы журналистикамда жүре берсем дұрыс шығар деген ой туады да, олар мені басып тастаған белгілі деңгейде. Ал жаңағындай тілі жұтаң, композициясы әлсіз бір күлді адам дүниелер оқығанда, ол сен мыналар кәдімгі жазушы болып жүрген кезде сен неге осыны қолға алмасқа деген маған бір мотивация. Сондықтан бір анау халтураның өзі кейде адамға бір пайдалы бір жақтары бар да. Оқып шыққаннан кейін оны өзімде жазалам деген ойға салатын кітаптар ең жақсылар болып табылады. Блез Паскаль. Жылына 100 кітап оқимын деп мақтанатындар бар. Орташа есеппен 3-4 күнде бір кітап. Сонда оқығандарын бойына сіңірмей ме, санасына сараламай ма, ой қорытпай ма, оқыған тоқмай ма? Мен өз басым ондай адамдарды ет тартышқа, мясорубкаға ұқсатамын. Тәтті тағам жесең де біраз уақыт таңдайыңдағы дәмін тамсанып ұмытпай жүресің ғой. Кітап та тағам сияқты. Бірдің тек дәмін көру керек, екіншісі шайнамай жұта салуға болады. Тек кейбір кітаптар асықпай дәмін алып, баппен шайнап, жайлап жұтып, асқазанда қорытып, бойыңа сіңгенше басқа тағамды араластыруға болмайтын ас сияқты. Тән сияқты рух та өз нәпақасын сұрайды. Ашына дәммен, тәттіні сәнімен талғап тамақтанатындай, рухыңда өз талғамы, өз қалауы болады. Қолыңа ілінгенді аузыңа тығып, орынсыз ашқарақтанып жеген тамақ ағзаны қалай бұзса, талғамсыз тапқан парақтап оқи беру де сананы улайды. Жас ойшыл Нарша Бұлғақбаев, қазіргі популярный кітаптардың көбісі, тренинг пен семинарлардың барлығы тұрақты өзгеріске жету туралы емес, адамның баға жетпес уақытын алатын, әдемі шабыттандыратын ертегі ғана. Бұлай жалғаса беретін болса, адамдардың барлығы папагайға айналады дейді. Біз жақсы өмір сүргенді қалаймыз бәріміз. Жақсы өмір сүру үшін қалтамыз қалың болу керек, бай болуымыз керек. Сондықтан жастар тезірек баюдың, бай адамдардың өмір жолын оқығанды, олар қалай тез байып кеткенін білгісі келеді да. Сондықтан бірінші кезекте сондай әдебиеттер өтіп жатыр негізі. Екінші кезекте тұрмыстық қиындыққа түсіп жатқан, түрлі психологиялық дағдарысты бастан кешіп жатқан адамдар көп қоғамда. Олар осы қиындықтан қалай шығудың жолын іздеп жүрген адамдар. Олар психологиялық әдебиеттерді өзіне бір осы бір жан азабынан құтылуды оған көмектесетін әдебиеттерді іздейді. Сондықтан психологиялық әдебиеттер өтіп жатыр. Ал мына көркем әдебиет, көркем әдебиеттің өтімі кішкене төмендеу екені, ол екеуіне қарағанда төмен екені жасырын емес. Анау осы ауыз әдебиетінен бастап әдебиетпен сусындамаған адам қазақ сүйетін рух болмайды ода. Өйткені анау жыраушылықтан, ауыз әдебиетінен кешегі Абай Жамбылдардан оның ар жағындағы да жатыр ғой анау. Қазтуған бар Асан Қайғыдан бастап кәдімгі аңыз дүние ол ұлтын жерін ұлтарақтай қалай сүйгені барлығы бар соның ішінде. Анау бабалар поэзиясында барлық ұлтты сүйу дүние тұр. Оның ішінде ділің тұр, дінің тұр, тілің тұр, қазақ қазаққа құрмет тұр. Барлығын оқымаған адам бойына сіңірмеген ол мына тәрбиесіз алған білім адам баласының қашауы дегенде сөз содан шыққан. Мына ұштасып жатыр жалпы. Оның білімі тасып тұр, бірақ бағытын осы жаққа бұрсаңыз, ол бойына сіңіріп, ұлтын сүйетін жас шығады деп ойлаймын. Көркем кітап оқуға әуестігім азайып бара жатыр. Сондықтан осының өзі менің жан дүниеме келген жамандықтың белгісі ме деп қорқам. Чарльз Дарвин. Ақпарат пен техника дәуірі жаңа технологиялардың заманы десек те, кітап бірден бір білім беруші құрал ретінде қала береді. Адамды ізденпаздыққа жетелеп, ой өрісін ұштаумен қатар тіл байлығын қалыптастырады. Бүгінде балалардың шығармашылығын дамыту, кітап оқу ынталандыру халықаралық мәселеге айналған. Ғалымдардың зерттеу нәтижелері көрсеткендей, кішкентайынан кітап оқуға құлшынысы бар балалар мен жасөспірімдердің болашақта жетістікке жету мүмкіндігі жоғары болады. Сол себепті көптеген елдер кітап оқуға шақырудың түрлі айла тәсілдерін ойлап тауып жатыр. Техника мен заманауи гаджеттер дамыды десек те, оларды басқару үшін де білім қажет. Қазір біздің кітаптарымыз мектепке бармайды. Бармағаннан кейін жастар да оқымайды. Ал біз оқушы қоғам құрамыз десек, оқырманы мол қоғам құрамыз десек, оқырманды бала жастан дайындауымыз керек қой. Ал балаларымыз біздің мектепте жүр. Олар мынандай облыстық аудандық кітапханаларға
мектеп оқушылары бір жылына бір екі рет бір түрлі шарамен бір дегенмен келмесе, олар келе қоймайды күнделікті. Яғни мемлекет өзі қаражат бөліп шығарған дүниесі мектеп оқушының қолында тұрсын десе, сол мектеп кітапханасына жету, мынау шыққан ақша бөліп шығарған дүниесі мектеп кітапханасына жету схемасын жасау керек. Одан кейін жеткеннен кейін оның оқыту процесін қолға алуымыз керек. Жаңа мектептегі балаларын оқыту процесін. Қазақстанда оқулықтардың қажетті қоры болғанымен балалар оқитын көркем әдебиет жоқтың қасы десе де болады. Осы бағытта арнайы жобалар жасалып жатыр. Балалар жылы аясында да біраз дүние қолға алынды. Нәтиже қандай? Қазір балабақшаларға барсаңыз, кітапханасы жоқ. Кітаптары жоқ, балабақшалар бар. Балалар ол жерде былдырлап не жаттап жүр? Ол жер тәрбиешілер әйтеуір интернеттен тауып берген, өздері құрап сұрап жазып берген дүниелер жаттап жүр. Ал біздің классиктердің балаларға арналған тілге жеңіл, ойға қонымды қанша түрлі інжу маржандары өздерінің кітаптарының ішінде мына кітапханалардың сөресінде қатталып тұрды. Мысалы мен жақында Сәкен Имановтың көп томдығын қарап парақтап шықтым да, ішінде балаларға арналған тұтас бір кітап бар екен. Сәкен Имановты ешкім балалар ақыны деп танымайды. Бірақ ол кісіні өзі балаларға арнап жазып кеткен. Сол сияқты сол қатардағы ақын жазушылардың әрқайсысы балалар әдебиетіне қалам тербеген кезінде солардың інжу маржандарын жиып алып, мынаны балабақшада жаттату керек, мынаны мектепке беру керек деп сорттап, іріктеп, соларды қайта басып шығарып, балабақша үшін әр жекеменшік мемлекеттік балабақшалар үшін бір кітапхана, мектептер үшін бір кітапхана жасықтаса, бұл нұр үстіне нұр болар еді. Бұрынғылар оқитын кітап таппай қиналушы еді. Қазіргілер кітап таңдай алмай дал болуда. Шынайы еңбек үшін аса зейінді болмақ керек. Джон Ле Бок. Бір күні халифа Харун Рашид имам Абу Юсуфтан бір мәселені сұрайды. Имам Абу Юсуф білмеймін деп жауап береді. Сол кезде халифаның көмекшісі, айлығыңыз бен жалақыңыз бола тұра неге білмеймін дейсіз деп мұқатпақшы болыпты. Сонда Юсуф, менің айлығым біліміме қарай, егер надандығыма қарай төлейтін болса, онда қазына жетпейтін еді деп жауап берген екен. Бүгінде жылдар бойы беті ашылмай сіресіп сөреде тұратын кітаптарды көргенде, қаржы білімге емес надандыққа жұмсалып жатқан жоқ па деп ойланып қаласың. Ұлыма Имам Ғазали де, білгендеріммен салыстырғанда білмейтіндерімді аяғымның астына қойсам, басым көкке тиеді деп әлсіздігін мойындап, қарапайымдылығын танытқан. Ғұламалар білетіндерін емес, білмейтіндерінің көптігін мойындаудан бас тартпаған. Ал білімді болудың бастауы кітап екені даусыз. Өз заманда Шекспир кітап маған тақтан да қымбат деп айтыпты. Жұмабай Шаштайұлы ағамның бір айтқаны бар еді, мен кітабы жоқ үйден қорқамын деп. Шыны керек, қазір бізде кітабы жоқ үйлер көп. Кітабы жоқ мекемелер көп. Ішін толған жиһаз сықырлап тұр, алтынмен безендір, бірақ бір кітап таппайсың ана жерде. Яғни бұл бір рухани жұтаңдыққа біз бір бет алып бара жатыр кейбір қоғамның кейбір мүшелері, жаппай айтпайын, кейбір мүшелері. Шын мәнінде озық ойлы ұлт болудың ең төте жолы кітап оқу. Қасым Жомарт Тоқаев. Баяғыда бір ғұлама жазу жазып отырса, құмырсқа түп түзі болып, маржандай тізілген жазуға қызығып, басқа құмырсқаларға айтыпты. Содан екінші құмырсқа ол жазуды басы үшкір қаланың жазатын, үшіншісі қаламды бес саусақ ұстайтын, саусақтардың білекке бағынатын біліп келіпті. Төртінші құмырсқа білектің иесі адам екен, сол адамның жазу жазып отырғанын айтып, өздері ашқан жаңалықтарына өздері мәз болып жөндеріне кетіпті. Алайда сол құмырсқалардың біреуі де ол адамның не жазып отырғанын керек қылмапты. Кітаптардың тұсаукесер рәсімдерінде бетін ашып көрмесе де көпіре мақтайтындарды көргенде осы әңгіме еске түседі. Бродский деген еврей ақыны ізгілікті ояту үшін кез келген қонақ үйде поэзия кітаптары жату керек деп айтыпты. Тарихы мен танымы бөлек дамыған елдерде әлі күнге дейін кітаптың орны бөлек. Білім мен біліктің, мәдениет пен барлық тәрбие атаулының ақ бастауы кітап екендігін олар біледі. Біз де біліп тұрмыз. Сондықтан да кітап қай заманда, қандай қоғамда болмасын, әрқашан құнды.
Бүгінгі айтпақ ойымызды Асқар Сүлейменовтің «Жақсы кітап, ұяттың антологиясы» деген сөзімен қорытындылаймыз. Аман сау болыңыздар.